Германия канцлері Ангела Меркель парламентте басымдық күшке ие болып тұрақты және үкімет жасақтауға мүмкіндік беретін партиялық одақ құралмады. Себебі еркін социал-демократиялық партия оның христиан-демократиялық және христиан-әлеуметтік одағымен келіссөз жүргізуден бас тартқан. Осыдан кейін социал-демократиялық және жасылдар партиясы да келіссөзді тоқтатқан. Үкімет басшысы қалыптасқан жағдайды президент Франк-Вальтер Штайнмайерге жеткізіп, талқылайтынын мәлімдеді. Айта кетейік, қыркүйектің 24-ті күні Германияда парламенттік сайлау өтіп, Ангела Меркельдің бірлескен одағы 33% дауысқана жинады. Сондықтан Ангела Меркель жаңа үкіметті құрылымдау үшін басқа партиялармен келіссөз жүргізуге мәжбүр болған.